Баршаңызға сәлем, сіздермен Манат. Бүгін біз кешпе көже үй жағдайында дайындайтын боламыз. Ең алдымен бізге қажеттісі 2 пиала суымызға, яғни шай кесе суымызға 1 ас қасық тұз салып, және 1 жұмыртқа салып, жақсылап қозғап, керегенше ұн салып, қаттылығы орташа қамыр илейтін боламыз. Осылай ұнымызды, електен өткен ұнымызды бөліп осылай қасықтың көмегімен араластырамыз. Құрметті көрермендер, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыз. Сол кезде сіз менің жаңадан шыққан видеоларымды бірінші болып көретін боласыз. Қамырымыздың бетін жауып қоямыз, жарты сағатқа тұндырып, енді кезекте, яғни подливкамызды дайындайтын боламыз. Осылай етімізді де, картоплымызды, пиязымызды барлығын кубиктеп турап аламыз. Осыны турап жатқан кезде отқа қазанымызды қойып, астын жағып, қазанымызды қыздырып қоямыз. Ішіне қосатын осы подливкамыздың қоспасын көлемін ұлғайтып, немесе әртүрлі қоспаларды қоса берсеңіздер болады, өз қалауларыңыз бойынша. Мен осылай пияз, картоп, ет қосатын боламын. Осылай қызып тұрған қазанымызға азғана ғана май құйып, бірінші етімізді жақсылап қорып, кейін пиязымызды, сосын картопымызды салып, жақсылап қызартып қорып аламыз. Жақсы қуырылғаннан кейін 1 ас қасық тұзымызды, сосын ас пастамызды салып қуыратын боламыз. Мен бұл жерде өзім жасаған томат пастасын қостым. Барлығын қызарғанша қуырып, суымызды құямыз. Подливкамыз батқанша, яғни керекті көжеміздің суын құйып аламыз. Енді кезекте июі қанған қамырымызды дөңгелектеп, әдемілеп жайып аламыз. Осылай орташа қалыңдықта жайып аламын. Құрметті көрермендер, менің осы қамыр жаю әдісім, қамыр жаю техникасы менің бөлек видеомда көрсетілген, соны көрсеңіздер болады. Айналдыра отырып, осылай ұрпақ сеуіп, яғни ұн сеуіп жайып аламыз. Орташа қалыңдықта болу қажет. Одан кейін оқтауымызға қамырымызды жинап, осылай ұрпақ сеуіп қамырымызды жинап, пышақпен осылай кесіп алып, бірнеше бөлікке бөліп, ұсақтап турайтын боламыз. Осы қамырымызды кеспей етіп турайтын боламыз. Егерде сіздерде арнайы осылай кеспе кесетін аппараттарыңыз болса, сонымен де кессеңіздер болады. Мен осылай пышақпен, қолмен кесетін боламын. Осылай ұсақтап барлығын, қараңыздар, бәрі шашырап тұр, ешқандай жабысып тұрған жоқ. Осылай ұсақтап пышақпен турап аламын. Барлығын ұсақтап турап алдым. Бұның барлығын қоспаймын. Осы азғана мөлшерін алып, адам санына қарай, осылай суымызға қарай өлшеп салатын боламыз. Өйткені көп салсаңыз, бұл қоюланып қалуы мүмкін. Міне кеспеміз дайын, өте дамды, өте керемет ас, қамырларда өте шашырап, біріне жасықпай пісті. Менің YouTube каналыма жазылып, қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыз. Мен сіздермен түрлі рецепттермен бөлісетін боламын.